Үйлерді тасқын су басқан Қостанай, Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстарындағы төтенше жағдайға арық жүйелерінің жоқтығы себеп болған. Сондай-ақ мамандардың қарды уақытылы тазаламауының кесірі де халықты әбден әуреге салған. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің сөзінше, елде тасқынның алдын алу жұмыстарында кемшін тұстар көп. Мәселен, аталған үш аймақтағы гидротехникалық құрылыстарды дайын болмай шыққан. Оның үстіне нысандар мен тұрғын үйлер қауіпті аймақтарда орналасқан. Айта кетейік, көктемнің басында үш аймақтағы 350 тұрғын үй ерген қар суының астында қалған еді. Алайда жедел шаралар ұйымдастырудың арқасында 7 облыстағы 155 елді мекенде су басу қаупының алдын алған екен.